Мүгедектігі бар адамдардың жалақысы 3 жыл бойы субсидияланады бұл туралы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі Олжас Ордабаев мәлімдеді. Ең алдымен жұмыс берушілер мүгедек жандарға арнайы квота белгілеу қажет. Осы бағытта былтыр мүмкіндігі шектеулі 12 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылды. Биылдан бастап жұмыс берушінің 1 миллион теңгеге дейінгі шығындар көтеріледі. Әрі мүмкіндігі шектеулі жандардың кәсіпкерлікпен айналысуына да жағдай жасалады. Бүгінгі күні ұлттық жоба шеңберінде 13 мыңнан аса мүгедектігі бар адам жұмыспен қамтуға жәрдемдесу шараларымен қамтылды. Атап айтсам, жұмыс берушінің тапсырысы бойынша қысқа мерзімді курстар, оған қосымша бізде онлайн курстар да бар. Ағымдағы жылы грант беру механизмі қайта қаралған болатын. Оның ішінде халықтың осал топтарына, атап айтсақ, мүгедектігі бар адамдар үшін, мүгедек балалар бар ата-аналарға басымды беріледі.